Қарағанды облысында жолаушылар пойызы өртенді. Астана Сарағаш бағытындағы пойыз вагондарының біріндегі 3 купе отқа оранған. Өрт дабылы қозғалысымен 19 вагон тіркеген пойыз Қарағандыдан шыға бере тоқтапты. Жолаушылар тегіс түсіріліп, өрт сөндірушілер 1 сағаттай уақытта қызыл жалынды сөндірді. Бірақ мұның кесірінен 5 бірдей жолаушылар пойызы кестесінен 3 сағатқа дейін кешіккен. Ал өрт ошағындағы жолаушылар қалған 18 вагонға мініп сапарын жалғастырды. Өрттің шығу себептері анықталып жатыр.